Вашингтонда Қазақстан мен АҚШ арасындағы дипломатиялық қарым-қатынастың орнағанына 25 жыл толуына арналған конвенция өтті. Дәстүрлі шара соңғы 4 жылдан бері Қазақстан елшілігінің ұйымдастыруымен өтіп келеді. Бұл өз кезегінде жылды қорытындылап, екі жақты ынтымақтастықтың болашақ бағыттарын белгілеуге мол мүмкіндік. Осы ретте конгрессмен Дана Рорабакер аумағында батыс, шығыс, солтүстік пен оңтүстік тоғысатын Қазақстанның рөлін айрықша атап өтті. Сондай ол қазақ елі басшысының тұрақтылықты сақтай отырып, қарқынды дамудағы үлесіне ерекше тоқталды. Ал Қазақстан достары тобының төрағасы конгрессмен Роберт Адельхотта елімізді тәуелсіздіктің 25 жылдығымен құттықтап, жаңадан сайланған президент Дональд Трамп екіжақты қарым-қатынасты әрі қарай нығайта береді деген сенім білдірді. Congratulate the government and the people of Kazakhstan on this their national day. Қазақстандықтарды тәуелсіздіктің 25 жылдығымен құттықтаймын. Сіздердің елге бірнеше рет барғанмын. Қазақ елі мен Америка арасындағы ынтымақтастық пен стратегиялық әріптестік жыл өткен сайын нығая түсері сөзсіз. Қазақстан халқы мен үкіметі экономиканы әр тараптандыру мен көп ұлтты елді өркендету жолында үлкен қадамдар жасады. Қазақстан әртүрлі діни сенімдегі адамдардың бейбітшілік пен келісімде өмір сүре алатын әлемге дәлелдеген мемлекет. Сонымен бірге Қазақстан тәуелсіздігінің 25 жылдығының құрметіне дәстүрлі қабылдау шарасы өтті. Онда АҚШ мемлекеттік хатшысының аға орынбасары Патрик Кеннеди сөз сөйледі. Әсерлі кеште Бала USA балалар хоры Морган Дейдің дирижерлігімен Қазақстан және АҚШ әнұранын орындады.